Сәлем баршаңызға, сіздерге қазіргі хит болып жатқан ақылды бауырсақтың рецептісімен ұсынатын боламын. Бір жасағаннан шығады, қорықпай жасай беріңіздер. 7 жұмыртқамызды жарып, 1 қасық тұзымызды салып араластырамыз. Одан кейін 150 грамм қантымызды салып, кішкене араластырып аламыз. Одан кейін 70 мл сүтімізді құйып, тағы да араластырып аламыз. 2 ас қасық 20% қаймақты салып, әбден араластырып шығамыз. Әбден біріккенше араластырып шығамыз. Осындай әбден араластырып аламыз. Қантымыз бәрі ерігенше, одан кейін бөлек ыдысымызға 1 қасық сода, 1 қасық уксусымызды гастетіп араластырып шығамыз. Жаңағы сұйықтығымызға саламыз. Бәрін бірге араластырамыз. Сұйықтығымыз кішкене көпірген сияқты болып көрінеді. Осы сұйықтығымыз араласып болғаннан кейін алдын ала өлшеп алған 500 грамм ұнымызды үстіне салып, венчиктің көмегімен араластырып шығамыз. Әбден біріккенше араластырып, қоймал жыңғылдырып шығу керек видеодағыдай. Осындай қоймалжың болып шығу керек сіздерде де. Алдын ала отымызға табамызды қойып, майымызды қыздырамыз. Кішкентай қасықтың көмегімен, осылай қолымызбен итеріп жібереміз де, майымызға саламыз. Өзі айналып пісу керек. Формаңызды осындай қасықтың көмегімен дұрыстап салсаңыз, формасы келеді өзінің. Әбден қызарғанша пісіріп шығамыз. Ол үшін ешқандай да қолыңызды тигізбейсіз, өзі айналып пісу керек. Дәл құрамы бәрі осы видеоның астынан көре аласыздар. Осы рецептпен жасап көрсеңіздер, көп бауырсағымыз шығады. Бір қонақтықты атқаратын бауырсақ шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте дәмді және ерекше болып шығады. Арасы осындай болып шығу керек. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Ас болсын, сау болыңыздар.